Футзалдан Қазақстан ұлттық құрамасы әлем чемпионатының элиталық айналымына дайындығын пысықтап жатыр. Чехияда өтетін сайыста Қазақстан құрамасының қарсыластары Румыния, Словения және Чехия құрамаларды болады. Футзал құрамасының бапкерлік кеңесі осы аптаға қызықты жоспар құрыпты. Алдағы күндері команда ойыншылары жанкүйерлермен бірге киноға барады. Ал жаттығу жұмыстары 31 қаңтарға дейін созылады. Әлем біріншілігіне жолдама алу үшін құрамамыз өз тобында бірінші орын алуы тиіс. Бокстан Қазақстан ұлттық құрамасы елордада оқу жаттығу жиындарын пысықтауда. Наурыздың 3 мен 11 аралығында Иорданияның Амман қаласында Токио олимпиадасына жолдама сарапқа салынатын байрақты бәсеке өтеді. Алғашқыда Қытайдың Ухань шаһарында өтуі тиіс болған турнир коронавирус індетінің өршуіне байланысты кейінге шегеріліп, өтетін орны да өзгерді. Бүгінгі таңда ұлттық құраманың намысын қорғайтын жігіттердің барлығы бабында, дейді бас бапкер Қалымбек Кенжебаев.